Сәлем, достар, сіздермен бірге Дино. И бүгін біз, достар, Майнкрафт ойнайтын боламыз. Осы выживаниемізді жалғастыратын боламыз, сатты выживанияның. Так, бесінші бөлімі, достар, бесінші бөлімі. Ал, достар, оның шықпағанына почти бір апта болып қалды. Ал, достар, біз видеоға кеттік. I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. It's to the point where I love and I hate you. Ал, достар, біз уже бастадық. Так, сендерге қазір өзгертіп кететін боламын. Ал, достар, сендер белсендердің қарай беріңдер, қараңдар қазір. Та-дам, достар, бізде машина салып қойдым. Машина. Ал, осылай жүресің ба, кіресің, терезені салып қойдым. Осылай, артында дөңгелектері мынау. Мыналар осындай. Өте әдемі қылып салып қойдым. Мынарды алды, фарларын салып қойдым. И, достар, ішіне кірген кезде осылай кіреміз да, хоп, жауып кетеміз. Осылай, осылай айдаймыз. Ұрын, ұрын, осындай болады былай. Осындай. Жайда кетеміз. Авария боламыз десең. Так, достар, мына сундуктың ішінде заттар бар шамалы. Ішіне салып қойыңыз соны. Сендерге осыны көрсетейін деп едім. Так, достар. Біз енді ой, достар, бір жерден түсіп. Так, енді қазір дұрыстап салып жібереміз. Так. Ондай нелерден, зомбилерден қорықпаймыз, достар. Бүгін біз, достар, соны сендерге көрсетейін деп едім. Ал, достар, мен бүгін подписчиктер тақтасын салатын боламын. Подписчиктер тақтасын. Ағаштар керек болады. Немесе верстакқа кіреміз, ағаштар керек болады. Тоқпа керек болады. Достар, тоқпа керек. Ал, сосын бізге, так, не жасаймыз деп едім? А, иә, иә, есіме түсті. Бізге мындайлар жасаймыз. Андай неден жасамаймыз, осындайдан жасаймыз. Сосын басқа немен не істейміз? Сосын басқа немен істейміз? Так, короче айтқанда, достар, басқа блоктар сосын жасаймыз. Майнкрафт ойнамаған көп болды. И, достар, таң атып келе жатыр. Салып тастайық. Тезірек салып тастайық. Подписчиктер тақтасын. И, достар, подписчиктер тақтасына түскілерің келсе, осы видеоның астына топ коммент жазып кетіңдер. Смело бас, лайктарын смело басып отырыңдар. Осылай, осылай, осылай. Неше болды екен? Подписчиктер тақтасы өте үлкен болады. Так, үлкен болып кеткен жоқ па шынымен де, достар? Шамалы мына жерлерінен бастап сындырып тастайық. Төбелерін. Хоп, алып аламыз. Төбесіне сала беремін. Мына жерге салып қоямыз. Хоп. Так, достар. Ой, суға түсіп кетті. Так, достар, блоктар салып жіберу керек. Шамалы блоктар салып жіберу керек. Так, достар, мен оралдым. Так, мына жерлерін шамалы сындырып. Енді топырақтан шыға алмай жүрейік, енді шығып кетейік, достар. Ал, достар, салып болдық па? Әлі үлкен болып кеткен жоқ па? Так, достар, енді үстіне емеспін. Әдемілеп ұста алмаймын. Бірақ нормально. Бірақ алмазный топормен мына жерлерін сындырып тастаймыз. Өйткені жаңа блоктар салып едім. Оларды сындырып тастаймыз да, осындай нәрсе шығады. Осындай болып шығады. Так, достар, шамалы мына жерлеріне осылай, осылай. Осылай, осылай салып жіберейік. Сосын, достар, төбесіне шамалы басқадан блоктар салып жібереміз. Орта жағына. Басқа блоктардан салып жібереміз қазір. Бізде топор бар, если что. Осындай ағаштардан аламыз да салып жібереміз ортасына. Әдемі қылып ағаштарды. Бірінші ағаштар көп қылып жинап алайық. Мына ағаш өте үлкен екен, достар. Сондықтан бұл ағашты тезірек жинап алайық. Так, достар, біз осыншама ағаш жинадық. 34 ағаш. Достар, біз бағанағы жерге барамыз. Бағанағы жерге барамыз да осы блоктарды ана жерге қоямыз, достар. Осы жерге қоямыз. Так, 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 достар, менің ойыма келді. Қалай не істейтінімізді. Бұлар мен негізі сыртындағы нелерін алып тастайын деп едім. Бірінші менің ойыма келді, достар. Так, бірінші осыларды бүйтіп-бүйтіп қойып аламыз. Осылай, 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 осылай. Мына жерін де салып жіберейік. И төбесіне осылай, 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 осылай. Осылай әдемі болады да. Осылай, осылай. Де қалғандарын салып жіберейік. И достар, осылай шығарамыз. Өте керемет болады, достар. Кәдімгі тақта сияқты болып қалады. Қараңыз, достар, өте керемет. Ол не тақта шықты, қараңдар. Өте керемет тақта шықты да. Қараңдар. Өте керемет тақта шықты. Бұл әрине подписчиктер тақтасы. Жазылушыларының тақтасы. Топ комменттерді. Ал достар, осымен, достар, видео қалған жоқ әлі. Бірақ достар, осымен, достар, видео аяқталды десек те болады. Так, достар, осы видео кішкентай болып қалғанына ренжімеңдер. И достар, мен сендерге күшті заттар көрсеттім. Біріншісі машина көрсеттім. И достар, подписчиктер тақтасын салдым. Осы видеоның астына топ коммент жазып кет. И достым, сен осы топ комменттер, яғни подписчиктер тақтасында сен көрінетін боласың. Ал достар, осымен видео аяқталды. Видеоны осы видеоға лайк басып, каналға жазылып, смело лайктарыңды басып, комментарий, топ комментарийлерін жазып кетіңдер. Ал достар, осымен видео аяқталды. Пока-пока, чао, давайте.